100% гарантиямен ақшаны оңай табудың жолы бар. Қазіргі интернет дамыған заманда сіздер ТикТок көріп, Инстаграм көріп, Ютуб көріп, қаншама уақыттарыңызды бос кетіріп жатырсыздар. Егер де сіздердің қолдарыңызда планшет, телефон, ноутбук болса және оған қоса интернеттеріңіз болса, сіздер үйде отырып ақ жақсы ақша табуға мүмкіндіктеріңіз бар. Мен өзім заң, бухгалтерия саласында жұмыс жасап жүрсем де, осы салаға келген кезде табысым біршама артты. Яғни бұл көп уақытты талап етпейді, клиенті көп, өте табысты сала болып табылады. Ол сақтандыру ақшасын қайтару, яғни страховканы қайтару. Кез келген адам кредит алады. Сол кредитті тиімді алудың жолын қазір халықтың көпшілігі біліп келе жатыр. Егер де сіздер осы салаға келсеңіздер, осы сақтандыруға салған ақшаны қайтарып беру арқылы өздеріңіз қызмет ақы алатын боласыздар. Және менде бұндай курс бар. Курспен қоса кері байланыс бар. Сіздерге қалай қайтару керектігін толығымен өзім кері байланыспен түсіндіріп отыратын боламын. Енді менің курсыма жазылсаңыздар болады, кері байланыс тікелей менімен болады. Осы сақтандыру ақшасын қайтару арқылы менің расында табысым жақсы артты деп айтсам болады, себебі көпшілігі кредит алады. Егер де курсқа жазыламын дейтін болсаңыздар, менің WhatsApp номерімді осы видеоның астында қалдырып кетемін.